Бүгін Атырауда бұрынғы облыс әкімі Берге Рысқалиев пен оның сывайластарына қатысты сот үкімі шықты. Екі жылға созылған қылмыстық істі тергеу кезінде қамауға алынған 22 адамға сот бүгін түрлі көлемде жазасын өтеу туралы үкім кесті. Олардың арасында Рысқалиевтің бұрынғы орынбасарлары, басқарма басшылары мен облыстың басшылық мекемелеріндегі жауапты қызметкерлер мен бюджеттің қаржысын талан-таражға салған жеке кәсіпкерлер де бар. Қылмыстық кодекстің ұйымдасқан қылмыстық топ құру, бюджет қаржысын тонау, жалған кәсіпкерлік пара алу, қызметтік лауазымын асыра пайдалану, алаяқтық жалған құжат жасау сияқты баптар бойынша айып тағылды. Осылайша атышулы қылмыстық іске бүгін нүкте қойылғандай. Сот төрағасы оларды 2,5 жылдан 15 жыл аралығына дейінгі мерзімге бас бостандықтарынан айыру туралы жаза тағайындады. Атап айту керек, үкім әлі күшіне енген жоқ. Сотталушылар конституциялық құқықтарын толық пайдалана алады. Облыс әкімінің бұрынғы бірінші орынбасары Болат Даукеновты 15 жылға бас бостандығынан айырып, дүние мүлкін тәркілеп, жазасын қатаң режимдегі түрмеде өтеу жазасы тағайындалсын. Облыс әкімінің орынбасары Асқар Әбдіровты 12 жылға бас бостандығынан айыру, дүние мүлкін тәркілеу және айыбын қатаң режимдегі түрмеде өтеу жазасы тағайындалсын. Аталған екі тұлға да 7 жылға дейін мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан айырылсын.